Қазақстан картасынан 13 қала алынып тасталатын болды. Бұл елді мекендер халық санының аздығына байланысты шаһар мәртебесінен айырылады. Олардың қатарында Ақтөбе облысы аумағындағы жем және темір қалалары да бар. Болашақ ауыл тұрғындары мен өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин жүздесіп қайтқан болатын. Айша Балмағанбетова 50 жылдан астам Темір қаласында тұрғанымен өзін шын мәнінде қала тұрғыны деп санамайды. Себебі бұл елді мекенге ауылдағы күйбің тірліктің барлық нышаны тән. Көгілдір отын мен ауыз су әрбір үйге жеткізілгенімен тұрғындар ауласында төрт түлік ұстайды. Ал шаһарларда кездесетін заманауи спорттық алаңдар мен демалыс орындары атымен жоқ. Ескі қала болса да, тарихтың қойнауына кетсе де бұл қала, аты осы уақытқа дейін өшпесе де, қазіргі таңда бұның қалаға лайықты ешқандай сыйқы жоқ деп есептеймін. Сондықтан да біз одан да қала болып, қаланың санын көбейткеннен ештеңе өнбейді. Одан да біз ауыл болып, қаланың қаймағы болайық. Облыс орталығымен түйдей құрдас Темір қаласына тоқырау 90 жылдардың басында келген. Қаладағы көптеген ірі өндіріс орындары тоқтап, тұрғындар үдере көшті. Ауыл шаруашылығынан бөлек табыс көзі тек бюджетке тиесілі әлеуметтік нысандарда ғана. Қала мәртебесі болғаннан кейін тиісті деңгейдегі аурухана болғаны дұрыс еді. Шағын ғана медициналық амбулатория қажетті ем-дом жасай алмайды. Кез келген себеппен аудан орталығына немесе Ақтөбеге баруға мәжбүрміз. Қала мәртебесі темірдегі білім беру мекемелеріне де кедергі көрінеді. 500-ге жуық оқушысы бар орта мектепте мұғалім жетіспейді. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша жас мамандарға әлеуметтік қолдау ауыл аймақта қомақты. Жалақыға қосымша ретінде берілетін 25%-тік үстемақыдан да темірлік ұстаздар қағылып отыр. Кадрлар жетіспеушілігі әсіресе техникалық пәндер жағынан. Осы орайда егерде ауыл статусы беріліп жатса, дипломмен ауылға бағдарламасы біздің темірліктерге де нұрын шашқан болар еді. Түрлі мемлекеттік бағдарламалар арқылы ауылға көрсетілетін қолдауды жергілікті әкімдікте күтуде. Төртінші деңгейлі болып есептелетін елді мекеннің жылдық қоры 63 миллион теңге. Бұл қаражат бюджеттік мекемелерде еңбек ететін жандардың жалақысынан аспайды. Өңірлік даму бағдарламасы бар. Ауылдық жерді өркендету, абаттандыру, көркендету соған байланысты осы бағдарламаға біздер кейін кірмейміз. Осындай мәселелер болып тұр. Енді осы мәселелердің бәрі ауылдық округ болса, ойлаймын шешімін табады деп. Қала мәртебесі темірге 1926 жылы берілген. 1972 жылға дейін аудан орталығы болған. Сол кезеңде ғана елді мекен халқының саны 5000-ға жуықтапты. Одан кейін ел көшіп, қазір тұрғындар қарасы 2500-ға әзер жуықтайды. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе облысы.